Кеш жарық сұлу ханымдар. Бүгінгі әңгімеміз әйел әдемілігі жөнінде болмақ. Әйел әдемілігі бұл тек сыртқы көрініс қана емес, сонымен қатар ішкі жан дүниесінің байлығы, нәзіктік, мейірімділік пен даналықтың үйлесімі. Сыртқы сұлулыққа табиғи келбет, таза тері, әдемі шаш, үйлесімді пішін, сәнді киім, жарасымды макияж, дене саулығына көңіл бөлу жатса, жымиыс пен шынайы күлкі ғана ішкі сұлулықты көрсетеді. Сондай-ақ ішкі әдемілік дегеніміз басқаларға деген қамқорлық пен түсіністік, даналық, өмірлік тәжірибе мен ақыл парасатты қолдану, сабырлық, қиын жағдайда ұстамды болу, айналасындағыларға қолдау, шабыт беру қасиеті. Ал мәдени рухани байлыққа тіл байлығы, білімділік, өзін-өзі жетілдіруге ұмтылысы, рухани үйлесімділік пен ішкі тыныштық жатады. Әйел әдемілігі тек табиғи қасиет емес, оны күтіп дамытуға болады. Негізгі құндылық өзін-өзі сүю, бағалау, демек өзіне күтім жасау. Бұл арнадан сіздер әйел адамның өз-өзіне дұрыс күтім жасауы, сондай-ақ әдемі де тартымды көріну үшін жарасымды киінуі жөнінде біраз ақпараттар мен кеңестер ала аласыздар. Яғни сыртқы сұлулықты қарастырамыз. Сырт келбеті арқылы әйел әлемге өзін таныстырады. Жас пен дәрежеге, материалдық және психологиялық жағдайларға қарамастан, еріншектіктен арылып, күнделікті күтім жасауды бастаңыздар. Күтімді бастамастан бұрын өз тері типіңізді анықтап алыңыз. Тері типін анықтау туралы видео арнамызда бар, қарап алуға кеңес береміз. Қандай да тері болмасын, күнделікті күтім ең алдымен тазарту, сергіту, ылғалдандыру және қорғанудан тұрады. Ал қосымша нәрлендіруді иісмайлар арқылы немесе үй жағдайында маска жасау арқылы беруге болады. Енді осы бірнеше қадамды қарастырайық. Бірінші қадам тазарту. Таңертең міндетті түрде тазарту құралдарымен жуынамыз. Себебі түні бойы терімізге бөлінулер болады. Таңертең соны тазалап жуу қажет. Тазарту құралдарын өз тері типіңізге сай келетінін немесе барлық тері типтеріне пайдалана беруге болатынын қолданыңыз. Екінші қадам серпімділік. Яғни теріге серпімділік беру үшін сапалы тоник немесе тонер пайдаланыңыз. Негізі теріні сергіту құралдарын әрбір жуынған сайын қолданған дұрыс. Тоник қолданған соң 5 минуттан кейін сары суды жағамыз. Сары суды пайдалану өте жақсы нәтиже береді. Теріні тегістеп, секпілдерді ағартады, қартаюға қарсы әсер беріп, теріңіздің жақсаруына ықпал етеді. Күн салқын мезгілде майлы негіздегі сары суды, ал жылы маусымда су негізіндегі сары суды қолданыңыздар. Ендігі кезек иісмайларда. Алдымен көз айналасына арналған иісмайды жағып алыңыз. Ең бірінші әжімдер осы тұста пайда болады, сондықтан бейжай қарамаңыз. Көз айналасына арналған иісмайды қастың астында тұратын сүйектің үстіндегі теріге жағамыз, және көз астындағы жұқа теріге жағамыз. Ал қозғалып тұратын дәл көздің үстіндегі теріге иісмай жақпаймыз. Келесі күндізгі иісмай. Құрамында қоршаған ортаның әсерінен қорғайтын компоненттері болады, және теріні күндізгі макияж жасауға дайындайды. Жеңіл және тез сіңімді болып келеді. Соңғы қадам қорғану. Құрамында қорғанысы бар иісмайды, яғни SPF-ті жылдың 4 мезгілінде де жағып жүріңіз. Қорғанышы бар иісмайдан соң барып өң беретін, яғни тональный иісмайды жағасыз. Кейбір күндізгі иісмайлардың құрамында SPF қорғанышы болуы мүмкін. Сондай-ақ кейбір өң беретін иісмайлардың да қорғанышы болады. Мұндай кездері өзара реттестіріп, яғни құрамында қорғанышы бар күндізгі иісмайдан соң өң беретін опа жақсаңыз да құба-құп. Ал кешкі күтімді демакияждан, яғни күндізгі шаң-тозаң мен бояулардан арылудан бастаймыз. Ол үшін мицелляр суына немесе 2 фазалық тазарту құралына малынған мақта дискісімен бетті сүртеміз. Болмаса гидрофилді майды бетке жағып, содан соң барып тазартатын гелмен немесе көбікшелермен жуынамыз. Сергіту үшін тоник не тонер қолданамыз. Егер қажет болса ғана, яғни курспен сары суды немесе эссенцияны жағуымызға болады. Содан соң барып көз айналасына арналған иісмаймен бетке арналған түнгі иісмайды қолданамыз.
Егер қосымша скраб не пилинг, маскалар жасайтын болсаңыз, сергіту алдында, яғни бетті тазартып болған соң жасауға кеңес береміз. Енді маска жасауды қарастырайық. Әйел адам бұрынғы заманнан сұлулыққа ұмтылған жан емес пе? Сол себепті ежелгі патшайымдар өз сұлулықтарын сақтап қалу барысында қолда бар өнімдерден маскалар жасаған. Қазіргіде технология дамыған заманда әрине басқа да тәсілдермен дайын маскалар жетерлік. Алайда бетіңізге не жағып жатқаныңызға 100% сенімді болғыңыз келсе, онда масканы өзіңіз жасап жақсаңыз, қымбат масканың нәтижесінен кем түспейді, тек ерінбесеңіз болды. Үй жағдайында маскалар нәрлендіретін, ылғалдандыратын, жасартатын, тазартатын және ағартатын деп бөлінеді. Маска жасарда мына ережелерді қатаң сақтаңыз. Кемі 20-30 минут өзіңізге демалыс жариялаңыз. Масканы жақпас бұрын аллергияға тексеріп алыңыз. Ол үшін дайын болған маскадан кішкене бөлігін қолдың сыртқы бөлігіне жағып, 15 минут күтіңіз. Егер ешқандай қышу, қызару болмаса, онда масканы пайдалана беруге болады. Маска жаққан соң күлуге, ашулануға, тіпті сөйлеуге де болмайды. Өйткені мимикалық әжімдер түсіп, кері нәтиже көруіңіз мүмкін. Сондықтан үй шаруасын қоя тұрып, өзіңізге демалыс жариялап, кітап оқыңыз, журнал парақтаңыз, музыка тыңдаңыз, немесе ванна қабылдаңыз. Енді үй жағдайындағы маскалардың бірнеше түрлерін қарастырайық. Қазір қыс мезгілі болғандықтан, алдымен салқын кезеңдегі бет күтімі мен қыста жасауға ұсынылатын маскаларға тоқталамыз. Ал сіздер қазақ тілді контентімізді қолдап, лүпіл басып, тіркеле отырыңыздар. Қыс мезгілінде терімізге ерекше көңіл бөлуіміз керек. Даладағы аяз бен ғимараттардағы ыстық ауа, яғни температураның жылдам ауысуы, әсіресе бет терісіне бірден әсер етіп құрғатып жібереді. Сол себепті үнемі ылғалдандырып отыруымыз қажет. Негізгі күтім тазалау, ылғалдандыру және қорғанудан тұрады. Алайда қыста нәрлендіруді де ұмытпауымыз керек. Яғни құрамында майлар бар, нәрлендіретін иіс майлар жағып, үй жағдайында нәрлендіретін маскалар жасаңыз. Тазарту құралдары өте жұмсақ болғаны дұрыс. Яғни құрамында гиалурон қышқылы, пантенол және церамидтер бар құралдарды пайдаланыңыз. Ал гидрогельдер мен құрамында спирті бар тониктерді көктемге дейін ұмыта тұрыңыз. Ал ылғалдандыру құралдарын таңдарда өз тері типіңізге мән беріңіз. Майлы және аралас теріге жеңіл тоник немесе гельдер, қалыпты теріге ылғалдандыратын лосьон, ал құрғақ тері үшін терең ылғалдандыратын крем пайдаланған жөн. Бұл ылғалдандырғыштардың құрамында гиалурон қышқылы, алоэ сөлі, глицерин, сквален және амин қышқылдары болғаны дұрыс. Қыста күн сәулесі аз түскенімен де, қарға шағылысқан ультракүлгін сәулесі жаздағыдан кем әсер етпейді. Сондықтан қорғаныс кремі міндетті түрде жағып жүріңіз. Теріге қосымша қоректендіріп, құрамында С, Е дәрумендері бар иіс майлар қолданыңыз. Ескере кету керек, кремдерді сыртқа шығардан 1 сағат бұрын жағыңыз. Аптасына 2-3 рет үй жағдайында нәрлендіретін және ылғалдандыратын маскалар жасаңыз. Арнамызда әр тері типіне арналған маскалар жөнінде видеоларды қарап шығуға кеңес береміз. Қыс мезгілінде кез келген тері құрғайды. Сондықтан әркім өз тері типіне арналған ылғалдандырғыштарды қолдану керек. Ылғалдандыратын иіс майлардың құрамында өсімдік майлары, яғни арган, линол қышқылы және ши майы бар болғаны өте жақсы. Ылғалдандыратын лосьондарды денеге түгел жағып шығыңыз. Әсіресе құрғақтыққа бейім келетін аяқ, табан және шынтақтарды ұмытпаңыз. Суық ауа райы тікелей әсер ететін бет пен қолдар ерекше күтімді қажет етеді. Қатты суықтан қолдарыңыз жарылып кетпеу үшін үнемі ылғалдандыратын және қорек беретін иіс майлар жағып, қолғап киіп жүріңіз. Қыста ерінді де ұмытпаған жөн. Ерінге күтім жасау үшін құрамында липидтер, балауыз немесе ерінге арналған иіс майлары бар арнайы ерін далабын пайдаланыңыз. Мойын мен декольте аймағына да мән беріңіз. Күнделікті ылғалдандыратын иіс май жағып, массаж жасап қойыңыз. Өте қалың тоқылған шарфтар мен тоқымаларды теріні тітіркендіруі мүмкін. Сондықтан олардан аулақ болыңыз. Тері әдемілігін сақтап қалу дұрыс тамақтануға да байланысты. Суды көп ішіп, майлы қышқылдарға бай өнімдерді, яғни жаңғақтар, авокадо, зәйтүн майын молынан тұтыныңыз.
Мінекей сұлуларым, осы кеңестерді ескеріп жасап жүрсеңіз, тері сұлулығын сақтап әрдайым әдемі боласыздар. Назарларыңызға рахмет.